sizlerin nazarlarınızda bugün kiyinlikte de kirliliği küçüklerine kirliliği kirliliği takırılır. Boyunca derste sunum atalım. Ahtarımın materyal kısmının bir kafetresinin dertsinde Aşkiyip Casman Amancıoğlu'na. Yeni aldımın sizlerge metallar kısmının diyor üstleri tural kıskaşa malumetlerini toktak betiyor. Öteyim demedim. Olar soğuğu, ştamptal, prestiyel sımdarda sozu, jene tattal üstleri bolıp tabuladı. Mende olsa metallar kısmın üstleri iski astralizdi. Sizge deneler, dündürletin deneler Aspaptın əsərdən plastikal deformasiyaya şaldıradır. Şaldıradır. Sırtlıq küşlər, bunda kilitlərgən slaytlarda üç türlə bölünədir. Üçlü küşlərdə kəsətək olmalı. Jəni, sırtlı iki ölüs küşlərdə kəsətək olmalı. Bundağı sırtlı iki ölüslər reaktivt küşlər bolıb dağılardır. Jəni, sırtlı küşlərdə kiri əsərdə dedin. Osa, келесі де сұрты күштер жоғарға айтып кеткен негізгі соғу штампта престе таптау үстерінде арнайы аспаптар арқылы беріледі. Мысалы соғуда ол соққыштар арқылы штамптауда штамптар сынды созуда арнайы аспап ол оқы таптау үстерінде таптау біліктері арқылы пластикалар, бенелер пластикалық деформацияға шалдығады. Енді осы сыртқы күштер әсерінен дене көлемінде ішкі күштер пайда болады. Ішкі күштер пайда болады, олардың қатырлығын пластикалық теорияда кернеу деп атайды. Кернеу және өлшем бірлігі паскал, килопаскал, мегапаскал өлшемдері арқылы өрнектеріледі. Және кернеулі күйдің сипаттайтын ең басты көрсеткіші болып табылады. Сырты осы кернеулі күйді зерттеу алдында бүгінгі тақырып бойынша алдымен біз сыртқы күштер түрлерімен танысып кетейік. Ең негізгі екі түрі болады. Олар биіктік сыртқы күштер, дене бетіне жүктелген күштерді айтады, және олар екіге бөлінеді, қадалған және дене бетінде таралған болады. Екінші түрі ол көлемдік күштері дененің барлық бөліктеріне бірдей әсер етеді, және дене салмағына пропорционалды болып табылады. Дененің пластикалық деформацияға шалдыққан кезде пластикалық теорияда дене кернеулі күйде тұр деп есептейді. Міне бүгінгі біздің ең басты мақсатымыз осы кернеулі күйді анықтау болып табылады. Кернеулі күйді анықтау үшін біз денені бір кеткі изотропты және үздіксіз материалды нүктелерінен тұрады деп қабылдаймыз. Сондықтан дене сыртқы күштер әсерінен жоғары айтып кеткен ішкі кернеулермен өзара теңесіп тынышты күйде тұрады деп қабылдаймыз. Кернеу ұғымына тоқтап кетсек, қарастырылған нүкте маңында элементарлы бөліп алған, егер де біз алаң шықталсақ, кернеу осы алаң шық жазықтыққа немесе әсер беріп тұрған дельта п күшімен оның ауданы дельта а қатынасын соңғысы берілген нүктеге шексіз жақындаған кездегі ұғымын кернеу деп атайды.
klasik halk teoriyasında. Mine osu kernöler mänin anıktau üşin, nemese kernölük küyin anıktau üşin biz denege äsir plastikalık deformasyaga çaldıkkan denege deneden berilgen nükte maanınan üş özü berilgen nükte maanı üş özara perpendikulardan jazıktığı boyunda elementarlı kub nemese paralelepipedti bölüp alamız. Bölüp alamız. Ölçümleri şeksiz az, ölçümleri soğukısı belgen nüktege ımtılatında edi. Yani osu bölüp alan elementarlı kub nemese paralelepipedti jaktarına belgen koordinata özleri boyunca x, y, yani z bir normallık және екі жанама кернеулері әсер етеді. Жиынтығы немесе қосындысы 9-ға тең. 9. Үшеуі нормалды, алтауы жанама кернеулері деп аталатын. Жанама кернеулері толық құраушысы біз параллелограмм заңы бойынша анықтаймыз. Слайдта келтірілген қарапайым формула бойынша нәтижесінде егер де осы толық кернеуін кернеуін анықталса, онда нүктедегі кернеулі күй толық белгілі деп саналады. Бір тұрған 9 құраушысы ықшамдалады, егер біз жұптық заңын пайдалансақ, немесе көрсетілгендей тау x y, тау y x ке тең, тау z x, x тау x z мәніне тең, және тау y z, тау z y мәніне тең болғанда, болған соң кернеулер ықшамдалып 9 емес 6 құраушысы алады. Міне осы 6 құраушысы, немесе алдында айтып кеткен 9 құраушысы тензор, кернеу тензорын береді. Кернеу тензорын береді. Және кернеу тензоры келесі түрде өрнектеледі. Диагональ бойында 3 нормалдық кернеуі, оған симметриялық түрде 6 жанама кернеулері орналасады. Енді мына келесі міндет, ең басты міндет болып, мына осы кернеулі күйді анықтау болып табылады. Ол үшін жоғарыда айтып кеткендей, дене сыртқы күштер әсерінен дене пластикалық деформацияға ұшырайды және біз дене тыныштық күйде тұр деп есептейміз, солай қабылдаймыз және берілген координаталар x, y, z координаты бойында жанама кернеулерінің жұптық заңына сәйкес олар бұралмайды дейміз ешқандай. Таза, тынық күйде тұр деп есептейміз. Жаңағы кернеу тензорына тоқтап кетсек, 9 құраушысы немесе жұптық заңы бойынша 6 құраушы тоқтап кетсе, бұл жерде олардың жазылу индекстеріне назар аударуымыз керек. Мысалы, сигма x немесе сигма y немесе тау x y 2 индекспен белгіленген. Бұл жерде біріншісі кернеудің бағытын көрсетеді, екіншісі әсер етіп тұрған жазықтықтың перпендикулярлығын. Сондықтан да мысалы сигма x x кернеуін алсақ, біріншісі кернеу әсер етіп тұрған бағытын көрсетеді, екіншісі әсер етіп тұрған жазықтықтың перпендикулярлы өсімі. Дәл солай біз жанама кернеулеріне индексін айтып кете аламыз. Онымен қоса осы кернеу тензорларын құраушыларына тоқтап кетсек, денені созушы нормалды кернеулер таңбасы, нормалды созушы таңбасы 10 таңбалы болады, сығушы керісінше
hirs tam bağlı olup geliydi. Şimdi biz niye bastı canava koyup gittiğim maksatımız kirliyor, geliydi, mükte diyordu. Kirliyor, kirliyor. Anıtta olsun, bağlı şartımız toktak bittik. Canava, en bastısı ol. Tınık, tepetendik gibi. Turu olup da buladı. Ütken ol bizge belgen materialdık dönüm anında canava elementar kubka əsir etip durgan tepetendik şartın yazıba mümkündük beredi. Bunu ol için biz karastırıp gitken nemese belgen nüktenin anında elementarlı da biz kölbevli jazıktığın bölüp alamız. Kölbevli jazıktığın jaktarda jogara aytıp ketken normalde jande jandama kölbevi äsir ететин. Osı kölbevli jazıktığın normallık boyunda kölbevli jazıktıkka biz toluk es kuraушысы немесе p әрпімінде белгілейді әсер етеді ал сәйкес x y z координаталары бойында олардың құраушылары p x p y p z құраушылары әсер етеді міне осы құраушылар арқылы координат үстер бойында әсер ететін құраушылар бойынша біз көлбеулі жазықтыққа әсер ететін толық p кернеуінде немесе s кернеуінде анықтай аламыз параллелепипед заңы бойынша келесі теңдеу бойынша келтірілген немесе p квадрат тең px квадрат қосылған py квадрат қосылған pz квадрат кейде кейбір әдебиеттерде толық кернеуін s әрпімен де белгілейді оны ешқандай қателік болып саналмайды жоғары денеміз жаңағы нүктен маңда бөліп алған жаңағы тетраэдрат немесе дене тыныштық күйде тұрған соң ең басты шартымыз ол тыныштық күйде тұру керек және сәйкес координат үстер бойында ешқандай бұралу да болмау керек сондықтан да бұл шарт бізге тепе теңдік теңдеуін жазуға мүмкіндік береді немесе он бағыты бойында жаңағы біз әсі элементарлы тетраэдр әсер етіп тұрған күштерді өрнектейміз оған қарамағы сес бағытына осы элементарлы жазықтыққа және оның жақтарына әсер етіп тұрған күштерін жаза аламыз нәтижесінде келесі теңдеулер жүйесін аламыз осы бөліп алған элементарлы жазықтығына әсер етіп тұрған толық кернеуі құраушыларын анықтайды жоғары айтып кеткенде оны біз p x p y p z немесе s x s y s z әрпімен белгіленген және айтып кететін мына бір жағдай элементарлы жаңағы жазықтығымыз әртүрлі орнын алады әртүрлі бөліп алған ең нүктенің маңында және оның орнын элементарлы жазықтықтың орнын біз ax, ay, az, бағыттауыш косинустар арқылы анықтай аламыз. Немесе бағыттауыш косинустар өзгерсе, жаңағы жоғары айтып кеткен бөліп алған жазықтықтың орнында өзгереді, онымен қоса кернеулі күйде өзгереді. Сондықтан да біз ең бастысы біз бір сәтті бөліп алдық, жаңағы элементарлы тетраэдрымыз тепе-теңдік жағдайда тұратын міне осының бәрі бізге мүмкіндік береді толық п немесе с кернеуінің құраушыларын анықтауға жаңағы көрсетілген теңдеулер жүйесі арқылы с х с у және с з арқылы мұнда нені байқауға болады осы теңдеу жүйесіне жоғарыда айтып кеткен кернеу тензігі құраушылары келеді немесе нормальды кернеудің құраушылары келеді және жазықтықты элементарлы жазықтық жаңағы орнын анықтайтын бағыттауыш косинустардың мәндері келеді
Осы толық кемнені құраушылары арқылы, SXC-сегрегенсет арқылы біз осы көлбеулі жасықтыққа әсерлер тұрған толық S кемнен, немесе P кемнен, толық кемнен анықтай аламыз. Параллелепипед жаңағы заңы бойынша. Және нормал, осы жасықтықтан өтетін нормалға осы құраушылар, толық кернеуден құраушылар проекциясын алсақ, онда біз осы жазықтыққа әсер етіп тұрған нормалды кернеудің мәнінде анықтай аламыз. Нәтижесінде біз толық кернеумен болса, осы көлбеулі жазықтыққа әсер етіп тұрған нормалды жазықтықта мәнін анықтай аламыз. Ең соңында параллелограмм заңы бойынша біз осы элементарлы көлбеулі жазықтыққа әсер етіп тұрған тауық көлбеуді анықтай аламыз. Тауық квадрат тең болады, x квадрат азайтамыз, сигма e квадрат нормалды квадрат. Нәтижесінде осы көлбеулі жазықтыққа әсер етіп тұрған толық кернеулерін анықтай аламыз. Нормалды кернеу және ең соңында айтып кеткендей жанама кернеуін анықтай аламыз. Міне осы үш кернеулерін анықтаған соң біз берілген жаңағы бейне көлемінде нүктеде кернеулік толық белгілі деп айта аламыз. Осы теңдеулерді талдай келсек, осы теңдеулердің құрамына тензор кернеулерінің құраушылары немесе компоненттер кіреді. Сигма x, сигма y, сигма z және жанама кернеулері. Сондықтан пластикалық теорияда келесі тұжырым қабылданған, егер кернеу тензоры берілсе, онда берілген нүкте маңында кернеулі күй толық белгілі деп есептейміз. Кернеулі күйдің дамытау маңыздылығы өте зор. Жоғары айтып кеткен процестер үрдістерді, соғыш дамытау, престив және таптау соғыш үрдістерінде ең басты міндет ол осы үрдістерде орын алатын кернеулі күйді анықтау болып табылады. Сондықтан да бұның маңыздылығы өте үлкен. Айтып кеткендей, кернеулі күйді анықтаған кезде келесі біз тұжырым жаңа айтып кеткендей ол кернеу тензоры берілсе деп айттық. Тоғыз құраушысы берілсе пластикалық теорияда және механикалық қысымын үрдістерінде осы құраушыларын анықтау ол да ең басты міндеттері болып табылады. Бірақ олар бүгінгі дәрісте қарастырылмаған, өйткенмен де олар арнайы басқадай аналитикалық теориялық тәсілдермен анықталады. Солардың ішіндегі тоқтап кететін ең басты ол жаңағы сырғу сызықтары дейді, линейскаль жүйе дейді, басқадай әдістер бар өте. Сондай күрделі вариационды әдістер және кейінгі кезде кеңінен кешенді бағдарлама қолданады. Ол деформ 2-ді деген деформ 3-ді бағдарламалары. Міне осы бағдарламалар арқылы кернеулі күйді анықтауға мүмкіндік береді. Міне осымен мен сіздерге бүгінгі тақырып бойынша мектебі кернеулі күй күштері мен кернеулер туралы қысқаша баяндамамды аяқтайын дедім. Бүгіндеріңізге рахмет.